Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аппарат жиында облыс әкімі Қарқаралы ауданы тас жолдарының сапасыздығын ескертті. Себебі аймағымызда көлік жолдары сын көтермейді. Жыл сайын жастарға атты мәдени ақпараттық насихаттау керуені аймағымыз бойынша жүріп өтеді. Биылда бұл дәстүр жалғасын тапты. Шахарымызда тұңғыш рет мектеп аруы 2018 қалалық байқауы өтті. Шараны Қарағанды әкімдігінің қолдауымен жастар ресурстық орталығы және жастар мәслихаты бірлесіп ұйымдастырып отыр. Аппарат жиында облыс әкімі Қарқаралы ауданы тас жолдарының сапасыздығын ескертті. Себебі аймағымызда автокөлік жолдары сын көтермейді. Қаланында, ауылында жолдары сапасы жөнделеді. Нәтижесінде мердігерлер бір жолды екі жыл қатарынан жөндейді. Алайда күзде салынған асфальт көктемдегі қар суымен ағып кетіп жатыр. Қарқаралы ауданындағы Егіндібұлақ кентінің жолдары өткен жылы ғана жөнделген. Бұл жолдармен Алтай полиметал кен байыту кәсіпорнының ауыр жүк көліктері өз өнімдерін тасымалдап, асфальттың тоз-тозын шығарған. Халықтың жан бағып отырғаны да осы жол. Тіпті белгілі суретші Кәріпбек Күйіков Қарағанды Егіндібұлақ тас жолының сапасыздығы үшін аштық жариялайтынын айтқан. Текущим проездали, а в этом году 25 километров. Ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген. Ал биыл Қарағанды Егіндібұлақ тас жолының 25 шақырымына орташа жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Алдағы уақытта мердігерлер өз жұмысын бастайды. Енді Алтай полиметал жауапкершілік шектеулі серіктестігі жүк таситын фуралардың басшылығымен келісімді тоқтатты. Кәсіпорынның шикізаты мен өнімдерін салмағы 8 тоннадан аспайтын КамАЗ-дар тасымалдайтын болды. Қатаң бақылау қалдық. Әзірге жағдай реттелгенше күндіз-түні күзет қойдық. Ол жолда енді күнделікті 8-10-алық 5 КамАЗ ғана жүреді. Ондаған күзетте тұрғандар ауыр жүк көліктерінің мүлдем жүрмеуін бақылайды. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов жол полициясына аймақтағы жолдарды қадағалау тапсырды. Ал тәртіп сақтау органдарына жол көліктерінің тыйым салынған жолдарды жүрмеуін бақылауды ескертті. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Дара қайырымдылық қорының басшыларымен кездесті. Бас қосуда ерекше қажеттілігі бар балаларға арналған психологиялық педагогикалық түзету кабинеттері жұмысының маңыздылығы талқыланды. Бүгінгі таңда Қазақстанда инклюзивті білім беру жүйесі енгізілуде. Соңғы жылдары арнаулы білім жүйесінде мүмкіндігі шектеулі балаларды сапалы біліммен қамту өзекті мәселенің біріне айналды. Аталмыш мәселе мемлекеттік деңгейде көтеріліп, инклюзивті білім беру жүйесін дамыту жан-жақты қарастырылған. Бұл деген ерекше мұқтаждықтары бар балаларды жалпы білім беретін мектептердегі оқыту үрдесін сипаттауға қолданылады. Бүгінде Қарағанды облысында үш психологиялық педагогикалық түзету кабинеті жұмыс істеуде. Олар Қарағанды, Теміртау және Шахтинск қалалары. Алайда инклюзивті сыныптар тағы көптеп ашылу қажет. Бұл туралы аймақ басшысы Ерлан Қошановқа Дара қайырымдылық қорының жоба үйлестірушісі жетіспеушілік мәселелерін айтты. Қарағанды қаласында психологиялық педагогикалық коррекция кабинеті 2014 жылдан бастап жұмыс істеуде. Бүгінде онда арнайы білім алу қажеттілігі бар 36 бала қызмет алуда. Онда барлық жағдай жасалған және заманауи жабдықтармен жабдықталған. Бүгінде бізге ата-аналар тарапынан өтініштер мен қоңыраулар түсіп жатыр. Түзету кабинеттер желісін кеңейтуді сұрауда. Сонымен қатар тағы бір өзекті мәселенің бірі мамандардың жетіспеушілігі көрінеді. Қайырымдылық қоры қосымша кеңселерді ашуға дайын, алайда жұмыс істейтін қызметкерлердің тапшылығы байқалады. Қазіргі таңда бір мәселе кадрлардың жетіспеушілігі. Бүгінде Қарағанды қаласында 9 маман ғана жұмыс істейді. Олардың әрқайсысы 3 сағаттан жұмыс істеуде. Бұл дегеніміз қалған уақытта кабинеттер бос тұрады. Негізінде кабинеттер саны 20-ға тарта мамандарды қабылдауға қауқарлы. Сол кезде ғана арнайы балаларға қызмет көрсету тәртібі әлдеқайда жақсы болар еді. Қарағанды облысында 90 білім беру ұйымы, инклюзивті балабақша, инклюзивті мектеп, инклюзивті колледж пилоттық жобасы аясында жұмыс жасайды. Білім беру бөлімінің мамандарын айтуынша, бұл арнайы балаларға арналған бірыңғай білім беру алаңын және олардың ерте жастан әлеуметтік бейімделуін қамтамасыз ету керек. Облыс әкімі Ерлан Қошанов инклюзивті білім беруді түзету кабинеттері арқылы дамыту керектігін айтты. В районе я удивился, я специально посетил эту школу.
Кыста Осакаровка ауданына барған кезде түзету кабинетіне барған болатымын. Бір таңғалғаным мүмкіндігі шектеулі балалардың саны көп екен. Сол жерде отырған ата-аналармен тілдестім. Барлығы осында кабинеттердің ашылғанына риза. Көптеп ашуды қолға алу керек. Мемлекеттік болсын, жекеменшік болсын, бастысы қажет. Сіздердің тараптарынан болсын, бізде көмектесеміз. Ең бастысы тоқтап қалмай, алға қарай жүру керек. Қазақстан Республикасында білім беруді және ғылымды дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында 2019 жылға қарай мектептердің 70% инклюзивті білім беруді енгізеді. Мамандардың айтуынша, инклюзивті оқыту оқушылардың тең құқығын анықтайды және ұжым іс-әрекетіне қатысуға, адамдармен қарым-қатынасына қажетті қабілеттілікті дамытуға мүмкіндік береді. Ажырқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі таңда еліміздің 13 миллионға жуық тұрғынына ғаламтор қол жетімді. Шалғай орналасқан елді мекендерді кең жолақты ғаламтормен қамтуда нәтижелі іске асуда. Ал 2020 жылы еліміздің барлық өңірі цифрлы телевидение жүйесіне толығымен көшіп бітеді. Бүгін есеп беру жиынын өткізген Қазақстан Республикасының ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев өткен жылы атқарылған шараларды жария етіп, алдағы жұмыс жоспарымен бөлісті. Қазақстан Республикасының ақпарат және коммуникациялар министрінің есебін қарағандылық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері онлайн түріндегі тікелей байланыс арқылы тамашалады. Өткен жылы министрлікте бірыңғай республикалық медиа жоспар жасалған. Бұл жүргізіліп жатқан мемлекеттік реформаларды халыққа жеткізудің тиімді жолы ретінде жүзеге асты. Отандық баға өкілдерінің бәсекеге қабілеттілігін арттыруда күн тәртібіндегі басты мәселе. Бұл бағытта да жыл бойы жүйелі жұмыс атқарылды, дейді министр. Елімізде цифрлық Қазақстан бағдарламасы іске қосылғалы қазақстандықтарды қызмет түрлерін ғаламтор арқылы алу тәжірибесі мен мәдениетін қалыптастыруға бағытталған шаралары әр өңірде жалғасын тауып жатыр. Нәтижесінде өткен жылы ЕГОВ порталы арқылы 34 миллионнан астам қызмет көрсетілген. Жалпы елімізде мемлекеттік қызметтің 235 түрі портал арқылы атқарылады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың мемлекеттік қызмет түрлерін оңтайландыру тапсырмасын жүзеге асыру аясында 450 қызмет түрін оңтайландыру қажет деп танылды. Олардың кейбірі бүгінгі күні оңтайландырылды. Осы мақсатта әр салада қарқынды жұмыс жүргізіліп жатыр. Атап айтқанда, біріншіден адам өзінің келуін қажет етпейтін қызмет түрлерін толығымен цифрлық жүйеге ауыстыру басталды. Екіншіден, бір мемлекеттік мекеменің қызметін алу үшін екінші бір мекеме анықтама сұратпас үшін түрлі органдардың өзара деректі алмасуын жолға қойдық. Елімізде электронды саудада насихатталып жатыр. Сату, сатып алуды сандық жүйеде жүргізудің артықшылықтары көпшілікке түсіндірілуде. Дәурен Абаев өткен жылы бақ туралы заңға енгізілген өзгертулер мен толықтыруларға да тоқталып кетті. Министрдің есебін тікелей байланыс арқылы тамашалаған аймақтардағы сала мамандары сұрақтарын қойып, кей мәселелер бойынша түсініктеме алды. Көпшілікті толғандырған мәселелердің қатарында отандық контенттің саны мен сапасын арттыру, ғаламтор мен мобильді қызмет құнының қымбаттауы, журналист мамандарды дайындаудағы әдістеме құралдарының ескіргендігі мен басқа да сұрақтар болды. Бірақ бір мәселе бізде облыстық радио мәселесі осы 2-3 жылдан бері әлі шешілмей келе жатыр. Оған байланысты біздің өзімізде мынау облыстық әкімшіліктен барлық жағдай жасалған. Біз осының радионы ашу жөнінде 2016 жылы арнайы куәлігін алғанбыз. Бірақ енді мынау жиілік мәселесіне келген кезде 2 жылдан бері әлі сол мәселенің шешімін таппай келе жатырмыз. 2017 жылы біз осындай радио жиіліне байланысты біз конкурс өткізгенбіз, бірақ та сіздерден ешқандай ұсыныс түскен жоқ. Биыл біз өткізетін болсақ қатысуымызға болады, назарға алады. Биыл Қазақстан Республикасының ақпарат және коммуникациялар министрлігі құрылғанына 2 жыл толып отыр. Ақпарат жеткізудің сапасын арттыру, деректердің қол жетімділігі мен ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз етуде ауқымды жұмыстар қолға алынды. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әр жыл сайын жастар жастарға атты мәдени ақпараттық насихаттау керуені аймағымыз бойынша жүріп өтеді. Биылда бұл дәстүр жалғасын тапты. Жобаның басты мақсаты елбасының стратегиялық маңызды құжаттарын жастар арасында түсіндіріп, талқылау болып табылады. Оңтүстік шығыс ауданында жиналған қауым керуенді Абай ауданы мен Теміртау қалаларына салтанатты түрде шығарып салды. Сондай-ақ шара аясында Good Zone коворкинг орталығының ашылу салтанаты өтті.
Мемлекетіміздің болашағы жастар болғандықтан оларды қоғамдағы өзгерістермен хабардар етіп, әсіресе ауыл жастарын мемлекет басшысының стратегиялық маңызды құжаттарын, оның ішінде 5 әлеуметтік бастама, 7-20-25, бизнестің жол картасы бағдарламаларымен таныстыру маңызды болып табылады. Мұны облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров атап өтті. Бүгін міне жыл сайынғы жастарға керен жолға шыққалы тұр. Оның басты мақсаты жаңа елбасымыздың жаңа 5 бастамасын талқылау, жастар арасында түсіндіру. Олардың барлығы біздің облыс үшін ерекше маңызы бар. Ақпараттық насихаттау жұмыстарына жастар саясаты, дін істер, денсаулық сақтау, жұмыспен қамту басқармаларының жалпы облыс бойынша барлық мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері қатысады. Керуеннің мүшелері Гудзон коворкинг орталығында да жастардың көкейіндегі түрлі сұрақтарға жауап береді. Бұдан бөлек бұл орталықтың жұмысының басты мақсаты жастардың бос уақытын тиімді өткізуге бағыттау. Мақсаты бұл жастардың уақытын тиімді пайдалануға жұмсау. Коворкинг орталықтың жұмыс біз уақытында таңертең 9-дан кешкі 9-ға дейін қойдық. Суббота күнде жұмыс істейді. Бізде Қарағанды қаласы облысы жалпы студенттер қаласы болғаннан кейін бізде ірі-ірі жақсы-жақсы стартап проекттер жасайтын жастар бар. Гудзон коворкинг орталығы аймағымыздағы мұндай көлемдегі және бағыттағы алғашқы орталық болып табылады. Мұнда кез келген жас өзін шығармашылық және ғылым жолында дамытуларына болады. Ал оларға орталықтың мамандары өз кезегінде қажетті көмекті көрсетеді. Біздің орталыққа келген жастарға өздерінің жобаларын басынан соңына дейін дайындауға қолдау көрсетеміз. Ол жобалар қай бағытта болмасын, мамандар тарапынан қолдау табатын болады. Коворкинг жобасын дайындауға 3 айға жуық уақыт кетеді. Мұндай жобалар қаламызға қажет, себебі Қарағандыда жастар өте көп. Бүгіннен бастау алған керуен жыл соңына дейін өз жұмысын жүргізеді. Алғашқы аялдама Абай ауданы мен Теміртау қаласы болды. Ал мұндай аймағымыздағы 9 аудан мен 9 қалаға керуен мүшелері барып, түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Сондай-ақ бұдан бөлек ауылды аймақтардың жастары да назардан тыс қалмайды. Аяжан Ералықызы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Он бесінші мамыр халықаралық отбасы күні. Атаулы күн 1993 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында бекіткен еді. Ал кеше айтулы мерекеге орай шаһарымызда арнайы шара өткізілді. ТВ-КЗ-4 жауапкершілік шектеулі серіктестігі облыстық денсаулық сақтау басқармасымен бірігіп, нөмірі 93 гимназияда ата-аналар мен бүлдіршіндер қатысқан спорттық сайыс ұйымдастырды. Баланың алғашқы тәрбие алатын орны ол отбасы. Отбасында баланың мінез құлқы, әдет дағдысы қалыптасады. Еліміздің ертеңгі ұлт түзгінің ұстар жастарымыздың тәрбиесіне аса мән беру халқымыздың негізгі мақсаты. Сол себепті де халықаралық отбасы мерекесі ерекше маңызға ие. Ал ұйымдастырылған мерекелік шара жас буынға тәрбие беріп қана қоймай, салауатты өмір салтын қалыптастырады. Бұл жерде мектеп оқушылары ата-аналарымен бірігіп сайысқа қатысып, спорттық қабілеттерін шыңдады. Қатысушылар арасында 2-ші сынып оқушысы Алихан Исентай да бар. Ол да спорттық бәсекеге ата-анасымен қатысты. Бүгін бір жақсы мерекелік шара өтіп жатыр. Әрине қуаныштымыз. Енді бүгінгі спорттық сайысқа барынша дайындалып келдік. Жеңіске жетеміз деп ойлаймын.
Қызықты сайыстардан тұратын бұл дода қызықты әрі тартысты өтті. Жалпы бұл жарысқа 4 отбасы қатысты. Бұл сайысты Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасы ТВКЗ 4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірігіп өткізді. Бұл спорттық сайыстарды біз облыстық денсаулық сақтау басқармасымен бірігіп ұйымдастырдық. Ауқымды шара халықаралық отбасы күніне арналып отыр. Барлық қатысушыларға тек жеңіс тілеймін. Сайыс қорытындысы бойынша Шайменовтер отбасы бірінші орынға ие болса, Голиковтар әулеті екінші орын алды. Ал қалған қос ұжым үшінші орында қанағат тұтты. Барлық командаларға ұйымдастырушылар әзірлеген бағалы сыйлықтар мен медальдар табысталды. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда тұңғыш рет мектеп аруы 2018 қалалық байқауы өтті. Шараны Қарағанды әкімдігінің қолдауымен жастар ресурстық орталығы және жастар мәслихаты бірігіп ұйымдастырып отыр. Сұлулық конкурсы бірнеше кезеңнен тұрады. Сайысқа қала мектептерінен іріктелген 10 оқушы қатысып өзара бақтарын сынады. Сұлулығы бірінен бір асатын көркі ақылына сай арулар бұл күні бар өнерлерін аяп қалмады. Ұлттық киімімен өздерінің мың құбылған ару қимылдарымен жүріп өтуде. Құрметті достар, қошеметімізді аямай. Мектеп аруы 2018 байқауы тұнығыш рет ұйымдастырылып отыр. Алғашында 70-ке жуық үміткерден өтінім келіп түскен, соның ішінен тек 10-ы іріктеліп байқауға қатысуға жолдама алған көрінеді. Қатысушылардың бірі сәні мен сымбаты келіскен нөмір 68-ші мектептің 11-ші сынып оқушысы Дина Жұмабаева. Конкурста дәстүрлі ән орындамақшы, өнерге жақын бойжеткен, болашақта әлемге танымал әртіс болғысы келеді. Шынымды айтсам, бірден білген кезде өте қобалжыдым, ойладым, неге жібердім деп шынымды айтсам. Бірақ өткеннен кейін өзімнің үздік екенімді білдім, одан кейін осына қатыса келе, бәрі жақсы жаққа өзгерді. Әрине, бүкіліне сәттілік, өзіме жеңіс тілеймін, әрине жеңіп шығам деп ойлаймын. Бұл байқауға 8 бен 11-ші сынып аралығындағы оқушылар қатысты. Конкурс 5 кезеңнен тұрды. Бірінші қатысушылар шығармашылық тұрғыда өзін таныстырса, екінші кезекте өнерлерін ортаға салды. Үшінші кезеңде зияткерлік білімділігін паш етті, ал соңында сән шоуын аласты. Ұйымдастырушылар аталмыш сән байқауын дәстүрге айналдырмақ ниетте. Негізгі мақсаты бұл жерде отбасы, дәстүрлі құндылықтарды нығайту, жастардың арасында бір-бірімен араласын, танысын деген ниет. Ең бірінші біз интеллектуалдық қасиеттерін негізге алып отырмыз. Бұл мектеп болғасын. Әрине мектеп ару болған соң, мисс болған соң сұлығына да қарадық. Бірақ мен жоғарыда айтқандай 70 қатысушының барлығы сұлу, барлығы да бұл атқа лайық. Шешуші сында гран-приді 23-ші мектептің оқушысы Гауһар Жұмағұлова жеңіп алып, мектеп аруы 2018 атанды. Бірінші вице-мисс нөмір 39-ші мектеп гимназияның білімгері Фатима Нүренова еленсе, екінші вице-мисс аруы нөмір 38-ші мектеп гимназия оқушысы Мария Телегинаға бұйырды. Барлық қатысушыларға ұйымдастырушылар және демеушілер тарапынан алғыс хаттар мен сыйлықтар тапсырылды. Ажырқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыз. Аман қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.